Так, да, там у нас еще. А, можно вас тоже? А, Сырна Салвалак, Тырнахтара, Сапсара, Ван, Хайратча Саугрек, Девойлай. Ұстаз ұлы есім. Осына бағыройды міндетті атқары жүргендерді. Білім мен өнерді, рухани байлық пен ұлттық қасиеттерді сіңіріп, олар 93-ке жетті. Сондай ақ, жоғарғы арнаулы орта білім ошақтары, мектептерді... Ассамблея народа Казахстана Мангистауской области отражает богатую политику Республики Казахстан. Здесь единой семьей живут больше. Было создано общественное объединение «Народное согласие». Приоритетными направлениями деятельности... Жылда әлеуметтік бағдарламалардың жүзеге асырылды. 5-ші қазанда алғашқы қазақстандық мұнайды тиеп шыққан национального морского перевозчика. В настоящее время Казмурта... Салынған 704 шақырымдық темір жол желісі 1000 ел игілігіне пайдалануға берілді. Сөйтіп, темір жол өмір жолына айналып, жол бойында ел қоныстанып, бой көтерген жаз жайлауын, қыс қыстауын сағалаған, қыр жайылымдарын суландырған, авторлық және мемлекеттік патенттер алынды. Қазақтың адай жылқысы еліміздің ұлттық мақтанышына айналды. 2010 ат спортты командасы 4 халықаралық жарыста 3 мәрте тамыды және балықты жағалау мендерінің. Современного бухгалтера сложно себе представить с деревянными счетами. Да его даже с калькулятором сегодня не увидишь. Ведь теперь все финансовые операции, и не только, выполняются с помощью компьютерных программ. Папкой под мышкой врезался в память многих представителей старшего поколения. Но главной гордостью бухгалтера все же являлись счеты. Такими же можно себе представить. 2015 года достиг 275 миллиардов тенге. В июне... источником электрической энергии, тепла и воды для города Актау и ряда населенных пунктов Мангистауской области. Спорта СССР присваиваются Ахматову А. Вольная борьба, Агнтян, тяжелая атлетика, Акопову, Белоченко, Шопов Бухтеку. Особой гордостью Мангистау является наш земляк Амин Туяков. Стала бронзовым призером чемпионата СССР среди команд высшей лиги. Волейбольная команда «Труд» в 1976 году. Ақтау телеарнасы 1970 жылдың 15 тамызын жұмыс жасай бастады. Телестудияның бірінші директоры Мұхаммед Мезгін басыз етті. Отау ТВ жүйесі арқылы жақын шетелдердің Қазақстан мен шекара түбекті түлетушілер қиындыққа төзе біліп, әрқашан көңілдері бүгінде өз қалаларын салып жатыр. 2006 жылында медициналық қызметтің дамуы Форт-Шевченко қаласынан бастау алады.
Ахталбурев, Жирма, Пасы. Иванова, Валентина, Мукантаев, Естурган, Нургали. Защиту порядка и законности. Они обеспечивают безопасность на городских улицах. Реально-технической базы Департамента внутренних дел по новейшим технологиям. Была внедрена программа «Безопасный двор». Первую группу составляли выпускники ведущих театральных вузов со всего Советского Союза. Улюбленный Кызылбек. Жаңара бер, жасара бер Ақтауым, Маңғыстаудың маң қаласы мақтаным.